Ғылым, білім мен өндірістің интеграциясы бүгінгі күннің шешуші факторларының бірі. Жоғарғы оқу орындары мен өндірістік базалар арасындағы меморандум білікті кадрларға деген сұранысты қанағаттандырмақ. Біріккен жоба жұмыс берушілерге оқу процесіне араласуға мүмкіндік бермек. Поздравляем. Для себя мы можем понять, кто из тәжірибеге келген жастардың ішінен жақсы мамандарды іріктеп алуға үлкен мүмкіндік болмақ. Мұнда мейрамхана бар. Ең бастысы кадрларға деген жақсы қарым-қатынас болуы керек. Аспазшы, яғни асхана мамандарына қашан да сұраныс бар. Соңғы 4 жылда география, экология және туризм кафедрасында өндірістік базада 4 филиал ашылған. Бурабайдағы риксіз қонақ үй мен тағы бір келісім шартқа қол қою жоспарланған. Сейчас по республике идет такая тенденция, это образование, производство и наука. Бүгінгі таңда республика аумағында білім беру, өндіріс ғылым атты тенденция бар. Біз осымен 5-ші филиалды ашып отырмыз. Бұған дейін облыстық туризм басқармасында жасөспірімдер орталығы мен ақпараттық технологиялар орталығын ашқан болатынбыз. Плаза қонақ үйінде филиал ашу жоспарда бар. Сонымен қатар студенттер Болгария елінде тағылымдамадан өтетін болады. Әрі қарай өзін жақсы жағынан көрсете білген жас еңбекпен қамтылмақ. Өндірістегі кафедрадағы студенттер саны 102. Бұл бастама бәсекеге қабілетті кадрлардың еңбекпен қамтылу мәселесін шешпек. Атамекен ұлттық палаталары рейтингісінің нәтижелері бойынша мейрамхана ісі мен қонақ үй бизнесі мамандығы еліміздегі жоғары оқу орындары арасында бірінші орын иеленген. Ал туризм мамандығы республиканың 41 жоғарғы оқу орындарының алғашқы ондығына кірген. Мақпалай Бабина, Жамал Габдуллина, Павел Соловьев, Көкше ақпарат.